Сіз аса құпия мектепте білім алып, бірден жаумен бетпе-бет келіп асқан ерлікпен көзге түскен шығыс қазақстандық батыр туралы білесіз бе? Ол әрине Қасым Қайсенов. Біз бүгін арнайы қаламыздағы ең ауқымды көшелердің бірі Қасым Қайсенов көшесіне келіп тоқтадық. Ондағы мақсат сіздерге батыр туралы ақпарат беру. Олай болса, біз бастаймыз. Қасым Қайсенов 1918 жылы сәуір айының 23 күні Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданы Асубұлақ ауылында қарапайым шаруа отбасында дүниеге келген. Туған ауылында 7 жылдық мектепті бітірген соң Өскемен қаласындағы саяси ағарту техникумына түсіп, оны 1938 жылы бітіріп шығады. Алғыр жас түлек оқуды бітіре салысымен сол жылы техникум маңынан ашылған саяси ағарту курсына басшылық етуге тағайындалады. 1938-1939 жылдары Павлодар облыстық оқу бөлімінде инспекторлік қызметте атқарған. Ал 1939 жылы әскери басқарушылар мектебіне қабылданып, ол оқу орнын 1941 жылдың көзінде бітіреді. Бұл уақытта фашист басқыншылары отанымыздың батысындағы көптеген жерлерді жаулап алып қойған болатын. 1941 жылдың қараша айында ол оңтүстік батыс майданының штабының құрамына жіберіліп, штабтың арнайы тапсырмасымен жау жайлаған Украина жеріне парашютпен түсіріледі. 1943 жылдың 42 айының 21 күні Чапаев атындағы партизан құрамасы Совет армиясымен қосылғаннан кейін ол тағы да жау тылына жіберіліп, 4 рет арнайы тапсырмамен көп деген жерлерде партизан отрядын басқарады. Майданнан оралғаннан кейін 1953 жылдан бастап ұзақ уақыт қазақ елі жазушы Қайнар баспаларында редактор, баспа директорының орынбасары болып және Қазақстан жазушылар одағының жауапты қызметтерін атқарады. Қасым Қайсенов 1927 жылдан Қазақстан жазушылар одағына мүше. Екі рет бірінші дәрежелі Ұлы Отан соғысы орденімен шетелдердің және Совет одағының арнайы медальдарымен марапатталған. Батыр бабамыздың есімі мәңгі ел есінде.